Талдықорғандағы коммуналдық кәсіпорындар қала аумағынан 1500 текше метр қар шығарды. Үш күннен бері толассыз жауған ақ ұлпаның қалыңдығы бүгін 25 сантиметрге жетті. Жауапты мекемелер қала көшелері мен жаяу жүргіншілер жолын қардан дер кезінде аршып үлгермей жатыр. Жетісу облысының орталығында жолдарды қысқы мезгілде күтіп ұстау жұмыстарына 87 бірлік техника мен 200-ге жуық адам жұмылдырылды. Дегенмен жергілікті тұрғындардың коммуналдық қызмет жұмысына көңілі толар емес. Қаланың қысқы мезгілдегі тазалығына үш мердігер ұйым жауап береді. Қала төрт бөлікке бөлінген, жолдарды күтіп ұстау жұмыстарына бюджеттен 370 миллион теңге бөлінсе, бүгінде соның 70% игерілген. Жаяу жүргіншілер жолы енді таза емес, тазаланбаған. Атак, неге құм себіліп, бәрі дұрыс. Енді мен айтарым, мына үлкен трассы жақты кішкене көңіл бөлсе, әсіресе мына светофор жолдың бойында Бақтыбай ауылы бар, ар жағында Кировск, соны остановкаларға құм себілсе деймін. Қазір күндіз-түні біз екі сменде жұмыстар жүргізіп жатыр. Үлгергенше күреп жатыр қазір. Бірінші кешеден бастап жолдарды ашып бердік, барлық жолдарды. Инертті материалдар төгіліп себілген. Қала өскен сайын техникалар жетіспеу бар, бірақ үлгеріп жатырмыз. Жаяу жүргінші жол бойынша бізде 8 пони автокөлігі бар. Жолдар ашылып жатыр.